жалған ақпаратты тарату қоғамдағы резонанс туғызуы мүмкін, қоғамда мемлекетіміздің экономикалық әл-ауқатын әлсіретуі де мүмкін. Алаяқтар алаяқтық іс-әрекет жасамасы үшін олар рынокты зерттейді екен. Жалпы халық не нәрсеге мұқтаж? Біздің елде халық ең бірінші баспанаға мұқтаж. Екінші несиеге алдап жатқан адамдардың бәрі осы Instagram, TikTok, YouTube желісі арқылы халықтың миын улайды. Алаяқтар өзінің арнайы бір көздеген мақсатына жету үшін көбінесе атақты блогерлермен келісімге келіп жатады. Жанына барып блогерлерді олар заңды сауатты адамдар емес. Ақпаратты таратудың алдында жүз-жүз ойланып, егжей-тегжейлі зерттеп анық қанығына жетіп барып, бірақ айтқан дұрыс деп ойлаймын. 274-ші баптың бірінші тармағында жаңағы бір адам екінші адамға айтқан болып есептелінетін жауапкершілікте 1000 айлық есептік көрсеткіш немесе 1 жылға дейін бас бостандығынан шектеу айыру болса, ал интернет желісін қолданып тарататын болса, ол жерде 3000 айлық есептік көрсеткіш немесе 3 жылға дейін бас бостандығын шектейді, бас бостандығынан айырады. Алдын ала ұйымдасқан қылмыстық топ болса, 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырады.